70-ші жылдар болу керек. Әсеттің бір керемет ән шықты ғой, және бір шумағы орындалды. Сол кезде бір жаңадан түскен келін елдің бәрі айтып жүргенін кейін қуана-қуана сөзін жаттап, үйді ұмырдап айтып жүр дейді. Сыпыртқа мен үй сыпырып жүрген кезде. Алақанда алақан күлімдейді-ау көзі, қоршағында қуаныш қасында сезі. Әндеп жүрсін, елесі есіп қалды да, әй келін бері кел деп шақырды. Сен бұл әнді айналайын, қандай әдемі жақсы ән болса да айтпай-ақ қой. Сөйтсе келіні аңдың боп, апа, неге десе? Неге десең, бұл әннің ішінде қуаныш деген сенің қайнағаның аты бар. Айтпай-ақ қой деп. Сөйтсе жағы айтайын десе, заңға топпап. Айтпайын десе, жүрегін керлеп бара жатыр. Содан ақылды туған келін ертегінде ойланып айтып жүр деп. Алақанға алақан күлімдейді-ау көзі, қоршағында қайнар қасында сезі. Әрине қалжың болды. Ал енді Шәмші туралы айтатын болса, Шәмші өте философ адам болған. Сөзге шебер, зерек. Мына қонаев атамыз Димаш ағамыз Үндістанға Делиге іссапарға барса, самолетті құшақтан түскен кезде қазақ ұсырының гимн орнауын орында 70-80 адам жиналып, музыканттар Шәмшінің бақ құшағында ойнады. Содан елге келген кезде таң қалып, Нұрғиса ағамызды шақырып алып, біз мына Шәмшінің бағасын білмей жүр екенбіз. Біздің бір Қазақстанның бір облысында болса жарай, Үндістанда Делиде бақ құшағында бүткіл оркестр ойнап тұрған кезде көзіміз жас келді. Бұл неге керемет? Маған тезірек Шәмшіні тауып кел. Шәмшімен әңгімелесейін. Оның творчествосы жайлы, өмірі жайлы. Содан не керек? Нұрғиса ағамыз ол кезде Шәкен 100 грамдап жүрген кезде 2-3 күн дегенде әзер тауып алыпты. Мынау қалқаман жақта тұрады екен. Қалқаман мен ол кезде Алматының ортасында, арасында мынау Ақсай деген жоқ күкіріз өсіп тұрады. Сонда жаңағы Шәкен дейді, келе жатыр. Димаш ағамның қабылдауына келе жатып айтады дейді. Сені мен анау туралы, мынау туралы көп әңгімелесіп, кетер кезінде ұмытпа, айдалада тұрасың, бір пәтер сұрап ал. Бір пәтер керек дау деп айтсаң болды, бәрін өзіміз ұйымдастырамыз деп. Содан ақылдасып келіп, екеуі қабылдауға кіріп кірген кезде Димаш ағамыз ұшақ жаяға салып, ұшақтап, ой бауырым ай, Шәкен, қалың қалай түрлі деп, дастархан жайғызып қойған екен, отырып, коньягынан құйып, тамағын беріп, кеш бойы әңгімелесіпті. Шәкеннің творчествосы жайлы. Шәкеннің әндерінің бәрі Қазақстанның аспанында қалықтап тұрған кезі. Халықтың сонша сүйсіліп айтатын әндері. Содан жаңа жұмыстары бітіп келіп барған кезде жаңа айтатын өмірі жігіттер бұйымтайларың бар ма деп. Сөйтсе Шәмші ағамыз айтады деп, қандай бұйымтай болушы еді, сіз шақыр дегенсің келгеніміз ғой деп. Сөйтсе жаңа айта алмай тұрғаннан кейін Димаш ағамыз айтады деп, енді Шәкен біз ұятты болса айтайын, осындай Шәмші қалдаяқов деген атақты біздің композиторымыз, біздің өнерпазымызда үй жоқ деп айтып жатыр жігіттер. Десе Шәмші саспастан айтады деп, қалай үй жоқ, мына Нұрекенге шақырып келгенде үйден шай ішпін деп. Жоқ, ол жағында тұрған жоқпын, сіз кішкене алыста отырады екенсіз десе, Шымкентте көрі жақын ғой деп айтады дейді. Содан не керек, сол Делиге барып келген іс сапарынан кейін Шәкенге бір жақсы пәтер берген екен дейді осы Димаш ағамыз. Шәмші қалдаяқов ауырып қалды деп, ауруханаға жатып қалды деп естіген достары шу шу етіп барсақ, шынында да Шәкен ауруханада жатыр екен. Содан хал сұрасы біраздан кейін көздерін үйренгеннен кейін ішіндегі бәрі қалжыңдасып қой достары. Қараса жағдайы енді ондай ауыр емес екен дейді. Сөйтсе біреу ішінде айтады дейді, Шәкен осы ауруханаға түсіп қалды деген кезде басқа бір себеппен түсті ме десем,
сенің жүрегің ауырып түсіпті ғой, сен өзі бұрын жүрегің ауырушы ма еді десе, Шәмші ағамыз айтады, жігіттер, жүрегі бар адамдар ғана жүрегімен ауырады деп. Ал енді Шәкен бір досымен пивнушкада тұрса, ол кезде керемет мода ғой пиво ішу. Пивнушкада тұрса, бір жігіт айқайлап кірді деп, әй, адамдар, саған білмейсіңдер ме? Мен мына қазақта белгілі композитор Шәмші қалай ақтың ғой деп айқайлап кетті. Сөйтсе елдің бәрі жүгіріп Шәке Шәке келіңіз келіңіз деп әрбір столға барып жүр дейді. Сосын жаңа Шәке тұрған столға келіп жаңа жігіт қолын беріп жігіттер таныспайық, менің атым Шәмші қалай ақты деп. Сөйтсе Шәмші ағамыз ешқандай саспастан төмен барып ойланып тұрып, сен Шәмші емессің, мен Шәмші деп айқайлаудың орнына, ой бауырым, сіздерге таныстығыма, мен әлде қуаныштымын, мен Мұхтар әуезовпін деп. Сөйтсе жаңағы жігіт, о, сізбен танысқаныма өте қуаныштымын деп пиялар ішіп кетіп қалды. Сөйтсе жаңағы жанында тұрған жігіт аң таң болып кетіп қалғаннан кейін, ай Шәке, мынау масқара ғой, Шәмші сен емес мен деп айтпайсың ба? Бұл деген өлім ғой. Сен тұрған кезде елдерге мен Шәмшімін деп айқайлап жүр десе, Шәмші айтып дейді, сен мұны өлім деп санасам, мен үшін түк емес, зато мен Мұхтар әуезовті тірілттім деп айтып дейді. Солай патша жаңа Шәкеңнің өмірдегі айтып кеткен көп мысал әңгімелері көп. Ал енді құрметті ағайындар, тост мәзіріне жақындап қалдық. Ортамызда ағаны да айтып кеткен, мына құдайға шүкір мына туыстың барлығына байланысты келесі кезекте мына туыс бауырлар деген тізімге жетіп келдік. Сол туыс бауырлардың ішінен алдымен мына Шәмші әдетеміз, Алмаш, Ермахан, Гүлжахан, Света құдағи, Ләззат осы ағайындарға қошеметпен сөз берсек. Қошемет ағайы, келіңіздер ортаға. Ағам, осы 82 қаржы шықтың өмірінің кезінде мынандай кітап жазып, қалай айтамыз еді, бұл осы сәкімді неге еді сөйтті үшін. Сіздің енді мұны барлығын ақтағы, барлығы ойымызды, барлығы жәрделап салғанынса, үлкен үлкен қуаныштымыз. Бізді қуандық, ортамызда жүре берсін.